жер көреміз деп, олар тағы көшпелік. Сол кегеннен кейін, біздің енді аталарымыз шамалы шалымдылау болған балталы. Сол енді бір жерімізді кеңейтейік, былайырақ барайық тағы деп, бері қарай жағаға, шелге қарай жер көруге Сырдарияның бойын жағалап кеген екен дейді. Сонда жаңа мынау жаңа авангард бар ғой, көкжиде деген мынау Айдартүбек деген Қызылбайыр деген дарияның жағасында осы жерлерді біз негізі қоныстанайық, осы біздің жеріміз болсын деп, мынаяғы қоңырат, мынаяғы қыпшақтар бұларға жаңа жерді бергісі келмей екі жақтап жаңағы қуғынға ұшыраған екен. Сосын бұлар бірте көбейіп, бұлардың да жаңа қаруы болған, не ақылды аталарымыз болған араға түсіп, сосын сол жерді мынау мешітті авангард тұрған жерді біз енді сол беріпті. Иә, біз сораны қоныстанған екен біздің балталы. Қараөзектен көшіп келіп отырады екен. Қараөзекте де Карл Маркс деген совхозда да бірыңғай балталылар бар орада да. Содан ол бері қарай келгеннен кейін көбісі осыраға көшіп келген екен. Біраз қалды сонда. Біразы қалды. Осыраға келгеннен кейін. Бұл қай жылдары шамасы? Шамасы бұл келгеннен кейін, бұның алғар Николайдың уағында болған нәрсе. Николайдың болған уағында бұл сол 1820-ші ма 60-ші жылдары болу керек шамасы сол уақыттарда. Содан бір аға келіп, келгеннен кейін тағы жерді, мынау Қаратөбе деген жер бар. Мынау жаңағы қазір Түркістан сапқоз деген сапқоз болған дарияның арғы бетінде. Мына Қаратөбе. Ол Қаратөбеде де кәдімгі ешеғұл қадірғұл садылар бар. Орада содан бірте-бірте жоғарылап дарияны жағалап Қаратөбені қыстайды балталылар. Қаратөбеміз сол Түркістан сапқоз ма? Иә, Түркістан сапқозы яғни. Орада да балталылар бар. Сонымен сол жерімізді, өрісімізді кеңейткен, сосын мынаяғынан енді қаратау бар ғой енді. Енді барғанда мал ұстаған, бұлар мал ұстап, мал біткен, сырдың бойы қалың жақсы болған, егін еккен, содан бұлардың жағы тұрмысы бірте-бірте көтеріле берген, сонымен мал біткен, бидай егет, тар егет дарияның жағасына. Сонымен барғанда енді бұлардың бұрадағы жердің кәсіпшілігі көктемде жаңағы егін егеді екен де сырдың бойына көктемде ары қарай жазда Қаратауға кетеді екен. Қаратауға сол жерімізді кеңейтейік, жер алайық деп Қаратауға барады ғой. Қаратауға барып енді он шақты үй болу керек енді шамасы. Барып сол жаңағы малын айдап барып, қойын қара малын айдап барып болса, мынаяқтан қалың қоңырат келіп жаңағы біздің балтанына, он шақты үй балтанына қуып шығады. Соны қуып шығып, бұлар енді қаяққа барамыз енді дейді ғой. Соны барады да қаяққа барамыз енді, біздің мұнша малымыз бар. Бұл енді найман қоңырат деген бір енді жағы бізге бір кеңшілік жасаңдар, мына жер беріңдер дегенге көнбейді. Сонымен сорадан не керек, қырғын айтыс төбелес болады. Сонда Зорғара, Әуіпқара деген тауда бір екі жер бар. Иә, ақырсында жаңағы балталылар өзі шамалы сырдан сырға хабар бергеннен кейін келеді, 40 шақты адам келеді атпен. Атпен келіп жаңағы қоңыраттар осындай күн көрсетпей жатыр. Дегеннен кейін қолдарына шоқпарын алып, таяғын алып 40 шақты адам келеді. Сөйтіп екі жақ төбелес болады. Әуіпқараның астында, Зорғараның астында қоңыраттармен төбелесі қырғын соғыс болады. Сонымен ол қоңыраттар қалың ғой, көп қой, көп ел. Мынау жаған неге де анау жағы неге Ташкенттің мынаяғында анау неге деген ғой, Жиделі байшынан бері қарай Түркістанның үсті, Арыстанның, Арыстың үсті бәрі мынаяғы Шу, Созақ бәрі қоңырат. Біздікі орта жүз бе? Орта жүз біздікі мынау Жезқазған, Қарсақпа, Қарағанды мынау былай қарай кетеді. Бұл енді наймандардікі, арғындардікі осылай болып кетеді. Ал мынаның бәрі содан екі жақ қырғын шығынға ұшырайды. Біздің бір үш атамыз таяққа жығылады. Таяққа жығылады, сосын қалғандары әйтеу аман есен астында аттарын тастап Зорғара деген үлкен тау, соның басына қашып шығады біздің балталар. Бұлар артынан қуат қоңыраттар. Бәрін қырып жібереміз деп.
Сон баратыған таудан шыққан қайрақ тастар болады. Жауын жауғанда, қарқын су жүргенде жағы төмен қарай кетеді. Сон майда тастарды бұлап қатар тұрады, төмен қарай келе жатқан қоңыраттарға қарай ұрады ғой. Сонын тастан тас деген баратты бұлар кейін қарай шегінеді. Олар кейін қарай шегініп кеткеннен кейін арқада бұзау болыс деген найманнан болыс болған бұзау болыс. Соған енші жібереді үш аттылы. Есенгелді әкеміздің айтуы. Қарсақбайға жібереді ғой, Жезқазған Қарсақбай Қарағандыға жібереді ғой. Осында біз жер алып келбек, найман қоңырат деген әлі енші салынбаған. Бізге осындай зорлық жасап, біздің адамымыз көп деген шығын болды. Бізге күн көрсетпей жатыр. Мына туысқандарымды қорғап аласыңдар ма, алмайсыңдар ма дейді ғой. Сонын барадарында елші жібергеннен кейін жаңағы бұзау болыс, сонда 3000 қолды наймандар ол уақыттарда пәбескі жоқ, басқа жоқ, бір жерде соғыс болып жатса, атқа мінеді екенде қолына найзасын, шоқпарын алып шыға береді екен ғой. Ол замандарда. Сонымен 3000 атлы бұзау болыс ұйымдастырып, қоңыраттарға жібереді. Сонымен жаңағы елші келіп айтады. Сосын айтып бұраға келгеннен кейін жаңағы қоңыраттарға айтады ғой енді. Қоңыраттардың жаңағы қарияларына, болысына осындай 3000 қол наймандар келе жатыр арқадан. Ал енді не істейсіңдер енді? Сендермен 40 соғысайын деп келе жатыр енді. Кешегі мына өлген адамдарды құнын төлейсіңдер осыны. Содан бұлар енді не аламыз енді? Арқада жатқан қанша найман бұған біз қарсы тұра алмаймыз. Оңғайда түтіншілік жасайық дейді де алдынан жаңағы елші жібереді келе жатқан. Олар хабар береді ғой келе жатырмыз. Қырық үй тігеді екен дейді ауып қараның астына. Қырық үй тігеді. Сөйтеді де не кәдімгі жаңағы ту биелерді сояды, не кәдімгі жаңағы құнан тайларды сояды. Сөйтіп 3000 қолды әскерді жаңағы қабылдап алу керек. Қабылдап алып екі жақты келісімге келу керек дейді. Сонымен келеді, келгеннен кейін сол алдынан шығып қарсан жа қонақ қып сонда жа үлкен жиын болған екен дейді. Сонда үлкен жиын болып найман қоңыраттар кірісіп сонда үлкен жиын болып енді бұл ақыр аяғы қалай болады, қалай бұл күтімшілік жасаймыз келешекте. Ал енді мынау арқадан келген наймандар шамалы аттың төбеліндей наймандарға қалың қоңырат қалай енді жайылым бермейді. Сосын жаңағы мынау егін егетін егістік жерін неге бермейді? Отырада барады енді келісу болады екен екі жақта жаңа қайтысып. Сонда қырғын айтыс болып жатқанда бір шал шығып орнынан, ей ағайын, маған бір ауыз сөз беріңдер депті. Қоңыраттан ғой? Жоқ, найманнан айтқан. Енді найманы да қоңыратта бар ғой енді араласып. Сонда жаңағы тымағын қолына алып тұрып айтқан екен дейді жаңа кісі. Ей айналайын қалайық, найман қоңыраттар депті. Бұнымен ешнәрсе шықпайды, біріңізді біріңіз найзалап өлтіргеннен ешнәрсе шықпайды. Оған қайта біз енді келісімге келейік. Бұны депті, бұл жалған дүниені де қыз шешеді депті. Қыз шешеді деген сөзі қыз шешеді. Ол қызбен сол түтінсіз жасайық дегенде қыз беріп қыз алсайық деген екен дейді. Сонда жаңағы шешет боламыз. Қыз бергеннен кейін құда боламыз, шешет боламыз, екі жағы пісіп оңай депті ғой. Содан сол екі жағы келісіп арқадан келген жағы отырған жерлерді берді ғой сонда. Иә, айтайын деген содан барғанда жаңағы олар қайтады. Енді жаңағы наймандарға жаңағы жер беретін болады. Содан қыз беріп қыз алсыңдар деді ғой. Сонда қоңыраттың бір байына ақбекеш деген бір апамызды берген екен дейді. 40 түйеге нар артып. Ол енді осы дәрібектердің өз мынау жаңағы сендердің жаңағы жақын ағаларың болу керек енді. 40 нарға жүк артып сөйтіп берген екен дейді. Ұзатқан ғой жаңағы. Ұзатқанда жаңағы мына Шолақтаған деген Көлтоған деген жер бар. Естуің бар ма? Қаратаудың бөктерінде. Сол Көлтоғанды берген екен Балталыға. Сосын анау бер жағында Саршырпы деген жер бар. Саршырпы? Саршырпы. Сосын бірненің аты Алашапан деген жер бар. Төлеусазы деген жер бар. Сол жерлерді қоңырат жаңағы бай біздің апамыз барған жердегі құдаларымыз сол жерді Балталыға беріпті.
сол балталар соларын жайлап, сол кешеге дейін, кеше совет үкіметінің уақытына дейін. Біздің балталының жері сол, бәрі сол балталының жері. Бұл енді сонымен бітеді екі жақ, қыз беріп, қыз алыстық. Баяғы кәдімгі жағы Кәлкеш дегені жеңгеміз деген, о да құйысқансыздың қызы, кейікшінің қызы, Қоңыраттың. Сосын оның Бимірзаның кемпірі. Бимірзаңыз кім? Төлеудің әкесін жаға. Кәлкештің, я, Рапаштың әкесі Төлеу. Төлеудің әкесі ғой Бимірза. Солай. Бимірза, сол жаға әжемізді берген екен. Сонымен тағы-тағы жаға мынау кімнің алғаны да, Дәрібектің алғаны да, Қоңыраттың қызы. Сонымен екі жақты пітінсіп жасаған екен.